Кеш жарық, қалдарыңыз қалай, құрметті Livegood клубының қонақтары, серіктестеріміз? Менің есімім Рыскүл. Бүгінгі кезекті қазақ тіліндегі презентацияны мен жүргізетін боламын. Осы Livegood-тың мен де партнерымын. Қазірше қосымша жұмыс жасап жүрмін. Livegood-те болашақта жазға дейін негізгі мамандығым қазір мұғалім болып жұмыс жасап жүрмін, бірақ дегенмен де қосымша болса да осы компанияны золото статусын жаптым. Қазір командам 350-ден асып қалды, уже платинаға жақындап келе жатырмын. Қазір сіздерге керемет осы Livegood туралы айтып беремін. Бұл американдық клуб. Клуб деген негізі біздің нарықта жоқ. Сол үшін көп адамдар басында келгенде де, әзірдіге күні де онша түсініңкіремей жатыр, иә, ол клубтың қалай жұмыс жасау керек екенін. Олар мысалы күнде традиционный, кәдімгі жай ғана сетевой компанияларға үйреніп қалған. Сол себепті де оларға кейбір жерлері түсініксіз. Мысалы, ай сайын не үшін құры 5000 теңге төлейміз деген сияқты сұрақтар болады, иә. Міне, сол сұрақтардың бәрінің жауабын бүгін аласыздар деген ойдамын. Бұл клуб осы бір жыл, осыдан дәл бір жыл бұрын, былтырғы желтоқсан, 2022 жылдың 13 декабрінде, желтоқсанында Флорида штатында тіркелді, Америкада. Міне, осы Құдай бұйырса, бір санаулы күндерден кейін біз сол Америкадағы ашылған күнін Алматыда атап өтпекшіміз. Уже 500 адам жиналып жатыр. Атакенттегі Конгресс холл деген үлкен сол жерде конференц зал бар, сол конференц залда атап өтеміз. Егер естімегендеріңіз, әлі билет алмағандарыңыз болса, міндетті түрде алыңыздар. Өте керемет болады. Сіздер ойламаған, ойлағаннан да өте жоғары дәрежеде өтеді, көресіздер. Және сол эмоция сіздерге бұл бизнесті ары қарай жылжытуға көмектесетін болады. Сол себепті міндетті түрде келіңіздер. Енді жалпы клуб дегеніміз не? Мына жерде мен бірнеше, иә, сіздер енді маған кедергі келтірмей, бірден кірген кезде нелеріңізді, микрофондарыңызды өшірсеңіздер. Мына жерде кім мынау? Гүлнар, Айшан, өздеріңіз бірден өшіріп отырсаңыздар, мен запись қосып отырмын, ана жаққа мешать жасамасын, иә. Рахмет сіздерге. Кейін записьті Ютубқа салатын боламын, сол жақтан қарайсыздар. Міне, мына жерге мен бірнеше клубтарды, осындай бізге ұқсайтын клубный системаларды, яғни клубтық жүйелердің тізімін келтіріп қойдым. Соның ең біріншісі өте 40 жылдан бері жұмыс жасап жатқан, ұзақ жылдар бойы Америкада жұмыс жасап жатқан Костко деген клуб. Бұл Костко деген қазіргі таңда 124 миллион тұтынушысы бар. 124 миллион тұтынушы бар. Сол тұтынушылар, бұл ровно 40 жыл болды, 1983 жылы ашылған, қазір 2023 болды, иә, 40 жылдан бері жұмыс жасап жатыр. Осы тұтынушылар ай сайын, ой, жылына 120 доллар төлейді. Бір рет 120 доллар сразу төлейді. Не үшін төлейді? Себебі Костко платформасын ашып қарайтын болсаңыздар, ол жерде қазір мыңдаған, он мыңдаған өнімдер бар, заттар бар. Ол жерде машине де сатылады, ол жерде үй де сатылады, ол жерде енді деген қандай крупный нәрселерді айтып жатырмын, иә, мелкийді айтпаған кезде, ұсақ нәрсені айтпағанда, жиһаздар болсын, соның барлығы сатылады осы жерде. Сол бірақ нарықпен салыстырған кезде И детский қосылып жатыр. Осы апта продажаға шығады деді. Иә, өшіреміз микрофон. Моющие средства, витаминдер, детский витаминдер. Содан кейін немене, моющий средство қосылады. Содан кейін барып киім қосылады, техника қосылады. Кім сөйлеп жатыр мына жақта? Таппай жатырмын. Жаңа басталған, білемін ғой, 22 адам екен. Қаламқас. Жақсы. Бұлар мысалы жылына 120 доллар не үшін төлейді? Себебі бұлардағы, осы платформадағы тұрған өнімдер басқа нарықтағы өнімдерге қарағанда 60 пайызға дейін арзан. Сол себепті сол мүмкіншілікті жоғалтып алмас үшін олар жылына 120 доллар төлеп тұрады. Просто так 120 доллар төлеп қояды. Ол жылда бір рет алуы мүмкін, ол өнімді 10 рет алуы мүмкін, немесе 100 рет алуы мүмкін. Бірақ сол кейде бір жыл бойы дымды алмауы мүмкін, бірақ та ол сол 120 долларды төлейді. 120 долларды төлемесе, ол клубтан шығып қалады, сосын оны қайтадан кіру үшін тағы басқа сумма төлеу керек болады, иә. Міне, сол себепті осы 120 долларды олар жыл сайын бір рет төлеп отырады. Сол сияқты Амазон деген, енді Costco-ны көп адам білмеуі мүмкін, бірақ Амазонды бәріңіз естідіңіздер, иә. Амазон деген тоже платформа, қазір оның 167 миллион тұтынушысы бар. Оны да ашып қалатын болсаңыздар, Амазон деген 94 жылы ашылды. Естеріңізде болса, тарихы, 94 жылдан 98 жылға дейін тек қана кітап сатқан олар. Содан кейін, а қазір қарасаңыздар, ол жерде де миллион бәле заттар бар, иә, сол қапта кетті. Бұлар Амазонға сол заттарды алу үшін жаңа бір айырыммен, иә, бір белгілі бір скидкамен, айырыммен алу үшін ай сайын 15 доллар төлеп отырады. Осы тұтынушысы 167 миллион тұтынушысы, біздікі әлі 1 миллионға жеткен жоқ, а 850 мыңнан жаңадан астық. Енді содан кейін келесі Netflix деген тұр. Мына оң жағыңызда, мына суретті қарасаңыздар, мына пультта, иә, телевизордың пультында Netflix деген жазуды көріп тұрсыздар, иә. Соны басқан кезде, яғни сіз автоматты түрде подписаться етесіз сол Netflix-қа, иә. Netflix деген сайт, сол сайтқа жазыласыздар. Содан кейін сіз добровольный өзіңіз ай сайын 5000 теңге төлейсіз. Не үшін төлейсіз? Сол сайттан жаңағы не сапалы фильмдер, кино қарау үшін, мультик қарау үшін, иә. Енді оны үлкен кісілер түсінбеуі, білмеуі мүмкін, бірақ та жастардың барлығы біледі және оған жазылып отырған біздің де Қазақстаннан өте көп тұтынушылар бар. Сол Netflix-тің қазір тұтынушысын қараңыздар, 247 миллион тұтынушысы бар екен, почти бір Америка десек болады, иә, үлкен. Бұл Netflix-та 97 жылдан бастап істеп келе жатыр. Netflix-қа сіздер ай сайын жаңағы мына жерде 22,99 деп тұр, енді оны точносын мен нақтысын айта алмаймын, бірақ 15 доллардай примерно төленеді ай сайын. Одан кейін, мысалы, қазір біз отырған платформа, ол Zoom платформасы, иә. Zoom платформасының тұтынушысы одан да көп, 300 миллион. Осы Zoom-ға, мысалы, ай сайын 15 доллар төлеп отырмыз. Неге? Осы Zoom-ды пайдаланғанымыз үшін төлеп отырмыз, иә. Бұны мен, мысалы, айына төрт рет пайдаланамын, әр сәрсенбі күні кірем, болды, все. Сол үшін бірақ ай сайын 15 доллар төлеймін. 15 доллар деген 6,5-7 мың теңге төлеймін почти, иә. Қараңыз, сосын Дисней дейміз, сосын міне сол сияқты бұндай клубтар өте көп толып жатыр. Соның біреусі мына қазіргі LiveGood. LiveGood-тың бір ерекшелігі, бұл әлемдік нарыққа шықты. Себебі бұны, LiveGood-ты ашып отырған кісілер, бұлар сетевойдан 20 жыл тәжірибесі Әй, бар. машинаны қыздар кетесіздер ме или отырасыңдар? Ойбай, Күләш, өшіріңіз. Сетевойдан, сетевой бизнестен 20 жыл тәжірибесі бар өте мықты адамдар ашып отыр, иә. Сол себепті олар сетевой бизнес деген, олар әлемге таралып кетеді ғой, соны білетін болғаннан кейін бұлар бірден осы клубты ашқан кезде сразу бірден доставканы іске қосты. Бүткіл әлем бойынша доставканы іске қосып, бұл бүткіл әлемге сразу нарыққа шығарып жіберді. Сол себепті қазір примерно осы бір жылдың көлемінде 800 мың адам уже бүткіл әлем бойынша біліп отыр, иә, осы жерге тіркеліп отыр. Енді біздің клубқа оралатын болсақ, LiveGood клубының негізін қалаушы мынау Бен Глинский деген азамат, американдық азамат. Бұл осы сетевойдың 20 жыл жаңа тарихы, стажы, тәжірибесі бар, иә, 20 жыл тәжірибесі бар, мықты өте сетевой компаниялардың бірнешеуін ашқан. Біз осы кісілердің, мен өзім неге келдім, осы кісілердің алдыңғы бір проектісінде, eLife Max деген сол проектіде біз жұмыс жасадық 2018-ге дейін. Мен 8 жыл жұмыс жасадым. Кейін оны бір американский компания сатып алып кетті да, сосын біз мәжбүр болдық басқа бір компания сатып алып кеткен компанияның маркетингі ұнамағаннан кейін, біз мына маркетингпен жұмыс жасап жүрдік қой 8 жыл, ұнамағаннан кейін мен бір казахстанский проектіге кеттім. Содан кейін казахстанский проектіден бір жыл істеп, ол жерде менің командамнан алты адам машина, автобонус шапты, менімен қосқанда алты адам, бірақ компания біздің машинамызды бермеді. Сол себепті мен сетевойдан көңілім қалды, жасамаймын енді сетевойда деп, сетевойдан кетіп қалған кезде мені бір сетевой компанияға бухгалтерияға шақырады. Сол бухгалтерияда жұмыс жасаймын басынан бастап. Сол кезде біз әлемдік зауыттармен жаңағы переговор жүргіземіз, иә. Олар бізге прайстарын тастай бастайды, өздерінің қандай продукциялар бар екен. Сол кезде менің көзім жетті: зауытта кез келген сапалы өнім өте арзан тұрады, 5 доллардың көлемінде тұрады, иә. Бірақ оны алып алғаннан кейін біз маркетологтар арқылы, маркетологтар маркетинг создавать етіп береді, біз оны маркетингті продуктының үстіне отырғызамыз. Сол үшін ол 5 долларлық өнім 80, 100, 200 доллар болып кетеді, маркетингке байланысты, расходтарға байланысты, иә. Сіз оны 5 доллардан ешқашан сатып ала алмайсыз, себебі зауытқа сізге 5 доллардан сатып отыру, бір штуктан 5 доллардан сатып отыру мүлдем тиімсіз. Олар алады да, крупный компанияларға өздерінің прайстарын алып, договорға отырады да, соларға 5 доллардан кем дегенде 10 мың штук, кем дегенде 20 мың штук деп жаңағыдай шартқа отырады да, сөйтіп соларға сатады. А олар өздерінің маркетингтерін қосады да, қымбатқа сатады, иә. Сол себепті де сіздер көп жерлерден қымбатқа алып жүрсіздер өнімдерді. Оны көп адамдар біле бермейді. А көп адамдар біледі, білсе де олар мәжбүр, себебі басқа жерде зарплатаға жұмыс істеп ешкім ешқашан жағдайын түзей алмайды. Собственный бизнес дейді, иә, жеке кәсіпкер ретінде бизнес жасау өте қиын. Оған себебі өте көп ақша кетеді. Сондықтан да сетевойды бірден бір көзі тез ақша табудың және көп расход шығармай ақша табудың. Сол үшін көп адамдар сетевойда оны қымбат екенін біле тұра, ештеңе ары қарай жұмыс жасап жүре береді. Міне, осы нәрсені, осы тенденцияны қазір LiveGood деген клуб уже біртіндеп неге шығарып жатыр, жоққа шығарғысы келеді, иә. Себебі бұларды айтады, мысалы, өзі Бенгелинскийдің тарихын тыңдасаңыздар, олар өзінің тарихында айтады: мен не, ешқашан сетевой ашпаймын деп. Жаңағы 2018-де бұлар өздерінің сетевойын сатып жіберді ғой, сол кезде айтады: мен ешқашан сетевой ашпаймын деп өзіме уәде бергем дейді. Себебі менің қаншама осы 20 жыл бойы бақылағаным, көзім жеткен нәрсе, сетевойда көп адамдар, 100% адамның 90% адам ақша таппайды дейді. Бар жоқ ақша табатыны 10-ақ процент адам дейді. Мына 90% адамы не продуктыны сата алмайды, потому что продукты қымбат, иә. Содан мен сетевойды ашпаймын деп көңілім қалған болатын дейді. Бірақ мына идея, бұл идеяны енді постоянно ұсынып жүрген мына кісінің командасы бар, мына жердегі мына Наудер Кезін деген, иә, осы кісі ұсынып жүреді осы идеяны. Себебі бұл кісі мен бағана айтып кеткен Costco деген бар ғой, басында көрсеткен, сол Costco-да 91-жылы жұмыс жасаған екен, иә. Ең алғашқы сетевойды көшеде келе жатқанда біреу шақырды дейді. Сол шақырғанымен бірге кіріп барсам, именно Costco шақырған екен дейді. Сонда сол Costco-да сол моментте, ол 83-те ашылды дедім, 91-де уже 8-жыл, иә, әлі партнерский программасы бар екен. Сол жерге бардым дейді, осындай идеяларды айтты, маған ұнады, мен сол жерде жұмыс жасап жүрдім дейді. Вот сол идея бұл кісінің ойында қалып кеткен. Сол идеяны 2015 жылы әлі өздерінің сетевой компаниясын сатпаған кезде Бенгелинскийға айта бастаған екен: давай осы идеяны көтерейік деп. Сосын 2018-де бұлар өздерінің сатады жаңа сетевой компанияларды. 2019-да бұлар нақты осы идеямен отырады 2019-да. Сосын олар мына Райан Гуткен, Лиза Гуткен, бұлар семейный пара, отбасылық жұптар. Райан Гуткен, Райан негізі вообще ол мықты фармацевт Америкада. Сонымен отырып бұлар деген продукты дайындайды, біздің қазіргі шығып жатқан продуктыларымызды дайындайды. Сол продуктыны дайындағаннан кейін бұлар ол продукцияны уже тіркейді кәдімгідей Американың жаңағы системасына, налоговый система деймін, әйтеуір жоғарғы мемлекеттің системасына тіркейді. Сосын олар апробациядан өтеді, 1,5 жыл бойы ішіліп көріледі барлығы, иә, результаттардың бәрі көреді. Сосын барып тек қана 2022 жылдың декабрінде ғана олар маркетингті тіркеп жаңа Флорида штатына, сосын олар жарыққа шығарды. Содан бастап бері қарай жұмыс істеу басталды. Дыма. Теперь их станет значительно больше. Все это часть широкого Телевизорды плана снижения. өшіреміз. Запрет будет введен на курение не только у пляжей, но и в зонах, а также в лесах и возле школ. Все начнут уже в следующем году. И это не единственный удар по курильщикам. Значит, Так, көп екен, таппадым. Жақсы. Телевизорларыңызды өшіріңіздерші. Енді LiveGood клубының негізгі миссиясы жаңағы адамдарға көмектесу үшін дейді немесе денсаулығын қалыпқа келтіру үшін. Сіз бүкіл состояниеңізді, яғни бүкіл жағдайыңызды жоғалтпай ақ, аз ғанша ақшамен ақ жаңағы бүткіл нені, денсаулықты қалыпқа келтіруге болады дейді, иә. Неге? Себебі біздегі өнімдердің қазір бағасын көрсеңіздер, жаңадан кіріп отқан қонақтар болса, таңғаласыздар. Ондай баға, ондай баға біздің нарықта жоқ пока. Қазіргі, дәл қазір, бүгінгі күні ондай бағалар жоқ. Бізде қазіргі өнімдеріміз 30-ға жуық. Ол өнімдердің барлығы қазірше денсаулық пен әдемілікке арналған өнімдер. Және бұл өнімдердің барлық құрамы бүкіл әлем бойынша дүниедегі ең экологиялық таза аймақтарда емдік қасиеті бар шөптер өседі, иә. Емдік қасиеті бар шөптер өсетін жерлерді сол мемлекеттер өте жаңағы неде ұстайды. Сіздер чатқа жазып отырыңыздаршы, адамдар кірген кезде бірден нелер, микрофондарын өшіріп отырсын, маған кішкене кедергі келтіріп жатыр. Экологиялық таза аймақ деген мен мысалы көргенмін. Жаңағы біз мына өнімді іздедік дедік қой, сол кезде бізде Қытайда бір жерде болдық. Өте таза, экологиялық тазалығы соншалықты, ол жерде деген жаңағы только егер жүретін болса, рұқсат береді электрокар дейді. Электромобильді машиналар, и то көп емес. А басқа ешқандай нәрсеге рұқсат бермейді, тек қана велосипедпен барады. Таудың баурайы өте керемет, ол жерде деген бір шаң жоқ. Сіз соны бір жыл, бір ай бойы бүйтіп ақ жейдемен жүретін болсаңыз, ешқашан жағаңыз кірлемейді. Міне, осындай жерлерде, экологиялық таза жерде шөптің емдік қасиеті ешқашан жоғалмайды. Міне, сондай өнімдерді алып келеді мынаны құрамына қосу үшін, иә, тапсырыспен алдырады. Ал енді, мысалы, біздің Алматы экологиялық таза аймаққа жатпайды, өте былғаныш аймаққа жатамыз, иә. Алматы емес, жалпы Қазақстан экологиялық өте былғаныш аймаққа жатады. Оның бір дәлелі, мысалы, бізде бұрын, осыдан 20 жыл бұрын біздің алмалар, Алматының апорты деген қандай темірге өте бай еді, иә. Потому что сіз бір ғана тістесеңіз, келесі тістегеніңізше уже қоп қоңыр тот басып кеткен сияқты, тат басып кеткен сияқты, сондай болатын. Ол деген темірдің өте байлығын, өте көптігін көрсетеді. Қазір тура сол Алматының алмасы әлі де бар, иә, бірақ та дәл ондай емес, жай ғана қызғылтым болады, болды. Жоқ, ол темірдің 90% жоғалып кетті. Неге? Себебі экологиялық өте былғаныш болғандықтан, олар өзінен өзі жаңағы өздерінің қасиеттерін, минералдарын, барлығын жоғалтып жатыр. Сол себепті сіз өзіңізге огородқа қанша сәбіз егіп жесеңіз де, помидор егіп жесеңіз де, бәрібір сіздің ағзаңызда күнделікті организміңіз дұрыс жұмыс жасайтындай сізге керекті, қажетті материалдарды алмайсыздар. Минерал дейміз, витамин дейміз, оның бәрі материал дейді, иә. Оны сіздер алып жатқан жоқсыздар. Сол себепті аурулар жасарып жатыр дәл қазір. Бұрын 50-ден асқан кезде ауыратын адамдар қазір 20-дан кейін, 25-тен кейін ауырып жатыр, иә. Қазір жастардың да белсіздігі көп. Қазір жастардың, не только мен қазір мектепте істеймін мұғалім болып, не только жаңағы студент немесе 25-тен асқан емес, қазір мектептің оқушыларының өзінің әлсіздігін айтсаңыздар, басым ауырып, жаңа давлением түсіп кетті, неше түрлі айтады, неше түрлі, қайта қайта дәрігерге барып келіп, қайта қайта жаңағы нені шақырып, медсестраны шақырып, врачты шақырып, сөйтіп жатады. Көрдіңіздер ме, бұның барлығы нені көрсетеді? Біздің ағза дұрыс жұмыс жасау үшін күнделікті бір белгілі бір доза бар ғой: қанша кальций керек ас қорыту үшін, қанша А витамині керек, қанша С витамині керек, қанша селен керек деген сияқты. Соны біз еш жерден алып жатқан жоқпыз. Сол себептіден, мысалы, біз адамдарға өстіп түсіндіруге мәжбүрміз. Ал бұл СНГ-да, СНГ-да емес енді, мен білмеймін, а бірақ, мысалы, дамыған мемлекеттерде, Европада, Америкада, Японияда, мысалы, Кореяда, иә, бұндай заттар деген кәдімгі жай продуктовый магазиндерде сатылады. Адамдар барады да, өздері уже біледі қайсысы не керек екенін, бәрін сол продукты сатып алған сияқты сатып алады да, іше береді. А біз адамдарға осылай керек сіздерге, ішіңіздер деп айтып жатамыз, иә. Міне, осы құрамдардың барлығы әлемнің түкпір түкпірінен, керемет жерлерден, жаңағыдай өте бай жерлерден алынады. Содан кейін бұның кәдімгі GMP деген сертификат бар. GMP деген сертификатты бүткіл әлем мойындаған сертификат, иә. Осы сертификат бар. Мысалы, біздің өнімдердің бағасына ұқсас өнімдер, мысалы, iHerb-те бар болуы мүмкін, бірақ та iHerb-те әртүрлі фирмалар қоя береді және сіз білмейсіз ол әртүрлі фирмалардың қандай сертификаттары бар, қайсынікі жоқ, қайсынікі апробациядан өткен, қайсынікі өтпеген. Сондықтан кейбіреулері ол дұрыс шығуы мүмкін, кейбіреулері дұрыс емес шығуы мүмкін, иә. Ал бұл жерде сіздер бір ғана Ливгудты клубынан аласыздар. Өзіміздің производство, өзіміздің сол өнімге жауапты адамдар бар. Мысалы, Райан мен Лиза өткен сол өнімге жауапты адамдар, иә. Сол себептен сіздер қорықпай аласыздар да, іше бересіздер. Біздің клеткамызды, жаңағы организм, ер адамдар, әйел адамдардың денсаулығы, балалардың денсаулығы, иммунитет, жаңағы әсемдік, барлығын қамтиды, иә. Енді участники деген қатысушы. Бізде бар ұғым бар: тұтынушы, қатысушы және полноценный партнер деген үш түрлі ұғым бар, иә. Егер сіз тұтынушы болсаңыз, иә, басқа нарықтағылармен салыстырғанда арзан қаласыз, бірақ қатысушы және біздің именно партнерлар сияқты арзан емес, иә. Разницасы бар, бір 5000 теңгедей разница шығады, сонда да бәрібір арзан қаласыз. Мысалы, қазір мынандай салыстырайын басқа рыноктағы өнімдермен, иә. Біздегі CBD деген керемет өнім бар. CBD деген, жалпы ютубке жазсаңыз, любой жерге жазсаңыз, CBD туралы толып жатқан мағлұматтар бар. Бұл 167 түрлі ауруға ем деп айтады, иә. Ең даже жазылмайтын жаңағы СПИД, ВИЧ деген сияқтыларға дейін жақсы көмектеседі, дұрыстап ішетін болса дейді. Сол өнім бізде бар жоғы 18 доллар тұрады. Енді басқа сайттарда бұл ең арзанын ғана көрсетіп тұрмыз мына жерде: 90 доллар, 80 доллар, иә. Яғни осылармен салыстырған кезде сіз 79% өзіңіздің ақшаңызды үнемдейсіз немесе 77% ақшаңызды үнемдейсіз. Ал оны интернетке, интернет магазинге жазып көрсеңіз, ол даже 167 000, кеше біреулер жіберіп жатты, иә, чатқа, 167 000, 127 000 деген сияқты, тура сондай бағаларда да бар екен, осылар сатылып жатыр. Соған да адамдар алып жатыр, иә. Ал бізде бар жоғы 18 доллар деген ол 9-ақ мың теңге ақша. Сол сияқты, міне, біздің жаңағы әсемдік сывороткаларымыз, иә, бар жоғы 7,5, 7000 теңге тұрады. А тура осы өнім Просто басқа атпен, басқа қорапта, екі түрлі компанияда сатылып жатыр. Бір жерде 60 доллар, бір жерде 86 доллардан. Солармен салыстырған кезде сіздер 75% немесе 82% өзіңіздің ақшаңызды үнемдейсіз. Содан кейін енді, міне, жаңағы қатысушы мен тұтынушының екеуінің арасындағы айырмашылықты көрсете кетейін. Біздегі, міне, әйелдер мультивитамині, ер адамдарға арналған мультивитамин деген бар, иә. Құрамы толық витаминдер мен комплекстер және күнделікті біздің ағзамызға қажет селен, жаңағы цинк, марганец деген сияқты минералдар бар, иә. Бұның жаңа қатысушының бағасы 10 доллар, яғни 5000 теңге, ал розничный бағасы, тұтынушы бағасы, сырттағы, сіз компанияға кірмейсіз де, қатысушы да болмайсыз, просто сатып алам десеңіз, 18 доллар. 18 доллар деген 8,5-9 мың теңге, иә, доставкасымен бірге есептеген кезде. Міне, сондай разница шығады. Сол сияқты мынау супер грин, бұл БАДқа жатпайды. Супер грин, супер ред деген бұлар, мына жерде супер фуд деп жазылып тұр, тамаққа жатады, иә, күнделікті. Бұлардың біреусі, мысалы, кишечник, ішегімізді толық тазалайтын болса, екіншісі қан тамырларды тазалайтын нәрсе, иә. Бұның да жаңағы цена участника, яғни қатысушы болып алатын бағасы 18 доллар, 8,5 мың, 9 мың теңге болатын болса, ал розничный бағасы 30 доллар. 30 доллар деген 13 мың теңгеге жуық ақша. Сондай разница шығады, 5 мың теңгедей. Және одан басқа да сайтқа кірсеңіздер, толып жатыр өнімдер. Енді жаңа қатысушы дегенді, ол қалай қатысушы деген? Қатысушы деген ол партнер болмайды, партнерский программаға қатыспайды, ақша таппайды, ештеңе істемейді, бірақ біздің өнімімізді арзан алғысы келеді. Онда ол адам 10 долларға, просто қатысушы ретінде 10 долларға тіркеледі. Сол кезде оларға жаңағы партнерский программа, ештеңе ашылмайды. 10 долларға тіркеледі да, тұтынушының бағасында емес, қатысушының бағасында ала алады, яғни 30 долларға емес, жаңа 18 долларға керекті затын ала алады, болды. Сосын келесі айда керек болмаса, келесі айда төлеудің қажеті жоқ. Одан кейін 5 айдан кейін алғысы келсе, 5 айдан кейін тағы 10 долларын төлейді да, тағы да ала алады. Міне, осы қатысушы деген. Ал егер партнерский программаға қатысқым келеді, мен еще тек қана арзан сатып алмаймын, мен еще адам шақырам, мен еще структура құрамын, мен ақша тапқым келеді десе, онда өмір бақи бір рет 40 доллар төлеу керек болады. 40 доллар и бірінші айдың членский взносы дейді, соны бірге қосып төлейді. Сонда 49,95, яғни 50 доллар төлейді, иә. Содан кейін ай сайын 10 доллар көлемінде міндетті түрде төлеп отыру керек, себебі бұл партнерский программаға қатысқаннан кейін сіздің орныңыз бір белгіленеді, иә. Кірген кезде бір орын белгіленді. Сосын сіз келесі айда төлемей қалсаңыз, бірақ сіздің бір айдың ішінде структураңыз жылжып, бір 20, 30, 40 адам қосылған болса, сіз төлемей қалсаңыз членский взносыңызды, сол 20, 30, 40 адамның астына барып тұрасыз 2-3 айдан кейін төлеген кезде, иә. Сол себепті сіз так өзіңіз солай ақша табуға келдіңіз ба, яғни міндетті түрде ай сайын 5 доллар членский взнос. Бағана мен ең басында көрсетіп кеттім ғой тізімдерді, иә. Соны пайдалансаңыз да, пайдаланбасаңыз да, мына зумды мен бір рет пайдалансам да, бір рет пайдаланбай қалсам да, бәрібір ай сайын 15 доллар төлеймін. Сол сияқты бұл жерде ай сайын өзіңіз 10 долларыңызды төлейсіз. Келесі айда дымды адам шақырмай, жұмыс істемей қалдыңыз ба, өзіңіздің жеке проблемаларыңызбен, бәрібір сол кезде де орныңыз жылжып кетпес үшін міндетті түрде членский взносыңызды төлеп отыру керексіз. Енді сол кезде сізге жеті түрлі табыс көзі ашылады, иә. Жеті түрлі табыс көзі, оның екеуі жаңағы апта сайын түсетін бонустар, қалған жетеуі айына бір рет түсетін бонустар болып есептеледі. Енді жеке жеке тоқтала кетейін. Біреусі, егер сетевиктер ол тез түсінеді, сетевик емес адамдар да үйреніп қалған шығар, себебі олар адамдар да кез келген жерде бір болмаса да клиент болып кіріп көрді, бір адам болса да шақырып көрді, иә. За приглашение деген бонус бар, яғни сіз 50 долларға клубқа адам кірді ма, компания сізге тура 50%, яғни 25 доллар қайтарады. Яғни 50 доллар егер 24 мың теңге болса, дәл бүгінгі күні 25 доллар деген 12 мың теңге. Сіздер, мысалы, сетевой компанияларда 10%, максимум 20%-тен артық за приглашение бере алмайды, иә. Себебі ол жерде басқа да маркетингтің, ой, басқа ол продуктының үстіне отырғаннан кейін оншалықты қатты қосылмайды ғой. Ол барлық жаңағы қосылған, үстінен қосылған процентті бүткіл бонустарға бөледі. Сол себепті бұл жерде 20% қана шығады. Ал мына жерде бізде 50%. Мынандай 50% рефералка деген вообще ешқай жерде жоқ, даже можете спорить со мной. Сонда төрт адам шақырс, екі ақ адам шақырсаңыз, өзіңіздің салған ақшаңыз қайтып шықты, иә. 25-25 доллардан 50 долларыңыз қайтып келді. Ал егер төрт адам шақырсаңыз, 100 доллар алдыңыз ба, бір жылға сразу членский взносыңызды төлеп тастаңыз. Ай сайын 5 доллардан, 10 доллардан созып отырмай, сразу бірден төлеп тастасаңыз, бір жыл жаныңыз қиналмай, тып тыныш отырасыз, егер адам шақырмайтын болсаңыз. Екінші быстрый старт, тура осы жаңағы за приглашениенің ары қарай жалғасы, иә. Бұл қалай? Яғни сіз 50 долларға клубқа адам кірдіңіз ба, Яғни бұл жерде көріп тұрсыздар, сіздер ары қарай 10 уровеньге дейін ақша төленеді, бірақ ол төленетін ақшалардың бәрі сіздің статусыңызға қарап. Енді оң жағына қарасаңыздар, статус жасауда бізде оп оңай. Бронза деген екі ақ адам тіркеген адам уже бронза. Бізде 50 доллардан басқа пакет жоқ, барлығы сол 50 доллардың ішінде ғана, иә. Сосын мына серебро деген 20 адам командаңызбен, золото деген 100 ақ адам командаңызбен, платина деген 500 адам командаңызбен, бриллиант деген 2,5 мың адам командаңызбен. Не осындай негізгі 5 түрлі статусымыз, иә. Сол статустарды жабу арқылы сіздер келесі уровеньдерді аша бастайсыздар. Мысалы, екі адам шақырсаңыз, бронзасыз ба? Сол шақырған екі адамыңыз екі адам шақырса, олардың шақырған, енді анау екеу, мынау екеу шақырды, төрт адам болды ғой. Сол төрт адамның әрқайсысынан 5-5 доллардан сіз уже 20 доллар тағы да табыс табасыз, иә. Сосын уже серебро болдыңыз ба, 20 адам келгеннен кейін командаңызға серебро болдыңыз ба, серебро болғанда тағы екі уровень ашылады да, тағы олар үшінші, төртінші, сіздің, мысалы, немере шөбереңіз деген сияқты, төртінші уровеньде олар шақырып жатқан адамдар, сіз даже білмейсіз де, танымайсыз да, солардың әрқайсысынан жаңағы 2,5 доллар деген, 2,5 теңге емес қой, 2,5 доллар деген кәдімгідей егер 5 долларыңыз 2,5 мың теңге болса, 1250 теңге, иә, 1250 теңгеден әрқайсысынан. Мысалы, үшінші уровеньде 20 шақты адам болуы мүмкін, төртінші уровеньде 40 шақты адам болуы мүмкін, иә. Солардың әрқайсысынан 1250 теңгеден есептей берсеңіз, 70-80 мың теңге ақша шығады, иә. Сосын 100 адамға толған кезде уже золото болады, содан кейін тағы екі уровень ашылады. Сөйтіп, сөйтіп 10 уровеньге дейін тиын тебен болса да, теңге тиыннан жиналады дейді ғой. Сөйтіп, сөйтіп жиналып, бірақ мына төмендеген сайын адамның саны көбейіп кетеді ғой. Адамның саны көбейген сайын мыналар аз, аз көрініп тұрғанмен де, бірақ та ақшаның саны өте әжептәуір көбірек шығады. Енді одан кейінгі келесі бонус — ежемесячный комиссия от бинарной сетки дейді. Мынау как матричный сияқты, иә, матричный комиссия деп те жазылып тұр сайтта. 2,15 дейді, яғни бүткіл глобальный бір бинарный сетка бар, иә, компанияның басынан бастап. Сол бинарный сетканың бір жеріне келіп, сіз кеп тұрасыз бүгін тіркелген кезде. Сосын сіз тұрғаннан кейін, сізден кейін келесі тіркелген адамдар сіздің структураңызға түсуі мүмкін, иә, немесе өзіңіздің жеке шақырған структураңыз, солар келіп сіздің структураңызға түседі. Солар бір айдың көлемінде жиналды, мысалы, 20-30 адам ба, мүмкін 200-300 адам ба, сіздің жасап жатқан темпіңізге қарай, иә. Сосын олай өтті, екінші айға аяқ бастық. Екінші айға аяқ басқан кезде олар өздерінің сол келіп тұрған 200-300 адам өзінің кезекті членский взносын төлейді ғой 10 доллар көлемінде. Сол 10 доллардан әрқайсысынан жаңағы 25 центтен, 25 цент деген 100 теңге, иә, 100 теңгеден жаңағы 200-300 адамнан сізге келіп 100 теңгеден түсе бастайды келесі айдың аяғында. Сонда есептесеңіз, 10 адам болса, 100 теңгеден уже 1000 теңге, 100 адам болса, 10 мың теңге, 1000 адам болса, 100 мың теңге деп кете береді, иә. Енді бұл тек қана басы ғана. Компания енді бір жылға енді аяқ басып жатырмыз, иә. Бағанағы мен басында көрсеткен кеткен компаниялар 40 жыл болды, 50 жыл болды, 30 жыл болды, әлі жұмыс жасап жатыр. Ойлаңыздар, сондай миллиондаған, 100 миллиондаған, 10 миллиондаған партнерлар, тұтынушылар келген кезде өзіңіз просто есептеп көріңіз, 100 теңгеден қаншама ақша табуыңыз мүмкін, қаншама мүмкіншілік алда жатыр, иә, әлі. Мысалы, тіпті даже, мысалы, кім дым адам шақырмаған адам да жаңағы ертерек жазылып, бір жерге түсіп қалды, иә, бір орындарға түсіп қалды, удачный деген сияқты. Сол адамдардың өзі жаңағы дым өзінің адам шақырмаса, рангы жоқ қой, сол рангы жоқ болса да, 2000 долларға дейін алу мүмкіншілігі бар дейді. Егер жаңағы толған кезде, мына бинарный сетка толған кезде, сол астына структурасына адам жиналып қалса, сол структурадан алады. Бұндай адамдар алып жатқан бар. Компанияның айтып отырған, мына маркетинг бойынша айтып отырғаны рас, себебі оны дәлелдейтін адамдар бар, алып жатқан адамдар бар. Мысалы, 200-300 доллар басында жаңағы компания бізге Қазақстанға кіре қалған кезде кіріп қалған адамдар бар, иә, немесе бір удачный, бір мықты істеп жатқан спонсорлардың астына тұрып қалған адамдар бар. Сөйтіп, сөйтіп структурасы кетіп қалғандар бар. Мысалы, ай сайын 200, 300, 400 доллар алып отырған бірнеше адамды білемін мен осы компания бойынша, иә, Қазақстаннан. Сол сияқты, яғни, значит, компания беріп жатыр ғой, ондай мүмкін сізге де бір уақыт келуі мүмкін. Тура дәл сол сияқты мүмкіншілік сізге де келуі мүмкін, бірақ қазір белгісіз ол қашан келетіні, иә. Сол себепті жаңағы ой деп 2 айдан кейін қолыңыз сілтемеңіз, әлі мүмкіншілік алда. Американдық компаниялар ең ұзақ жасайтын компаниялар. Себебі қараңыздаршы, Amway әлі жасап жатыр ма? 60 жыл болды, жасап жатыр. Mary Kay жасап жатыр ма? Жасап жатыр. Тағы қандай, Гербалайфты білесіздер, иә, 40 жыл болды, әлі жасап жатыр. Кез келген американдық компания өте ұзақ жасайды, себебі Американың заңы өте қатты. Себебі оларда деген жаңағы пирамида, лохотрон, анау мынау ешқашан ашпайды. И содан кейін заңды тіркеледі компаниялардың барлығы. Заңды тіркелгеннен кейін оны ешкім қудаламайды ешқашан, ешқай жақта, иә. Олар налогын төлейді, тып тыныш отырады. Сол себепті олар өте ұзақ жасай береді, оларға ешкім тиіспейді. Сол себептен сіздер өте күшті жердесіздер. Содан кейін тағы бір плюсы: американдық компаниялардың маркетинг өзгермейді ешқашан. Бізде қазақстандық компаниялар, байқасаңыздар, бір жыл сайын, жыл сайын маркетинг өзгеріп еді, адамдар шашылып кетеді, иә, лидерлер шашылып қалады. Бізде американский компаниялардың маркетинг өзгермейді. Біздің де, міне, маркетинг тура осындай бір маркетинг, өте керемет маркетинг түсінген адамға. Одан кейін келесі бонус бізде соответствующий бонус деген мынау чека чека. Бұл деген вообще шикарный бонус, мынау ең шикарный, майлы бонус осы жерде, иә. Сіздер егер адамдардың скриндарын көрсеңіздер, бонустардың скриндарын көрсеңіздер, ең майлысы осы жерде жатыр. Себебі, мысалы, Тим Миллердікін көрдік, өзіміздің Марат Әкештікін қараңыз, иә. Жаңағы бірінші бинарный сеткада, мысалы, 1200, 1300 доллар деп тұратын болса, а мына жерде соответствующий бонус чека чекаларын қарасаңыздар, 44 000 доллар, 25 000 доллар, иә. Міне, сондай бонустар шығып тұр. Ол қайдан жиналады? Сіздің бүткіл глубинаңыздан, жаңағы бес уровеньге дейін бүткіл глубинаңыздан жиналады. Сіздің өзіңіздің жеке бірінші личный шақырған адамыңыз төртеу болса немесе 40 болса да, солардың әрқайсысының тапқан табысынан сіз 50%, сізге компания төлейді. Өзіңіз ойлаңызшы, ол адам адам шақырса да, табысқа шығады, шақырмаса да, табысқа шығады, потому что оның структурасына бәрібір переливте түседі, өйтіп бүйтіп бәрібір жүреді ғой ол, иә. Сонда мысалы, мына бір тұрған адамы 10 доллар тапса да, бір тұрған адамы 10 мың доллар тапса да, бәрібір сізге 50% қайтып келеді, иә. Міне, сондай. Ал егер ол адам егер жұмыс жасап, ол бриллиантты жасаса, сіз де бриллиантты жасасаңыз, онда ол 50% емес, ол 73%-ке дейін төлейді. Себебі соның жасаған әрбір статусы үшін сізге процент төлейді, иә. Мысалы, сіздің личный приглашенныйыңыз дым ешқандай статусы жоқ болса да, 50% аласыз, иә. Ол сереброға шыққан кезде уже сіз 60% аласыз, ол золотоға шықса, 65% аласыз оның чегінен, ол платинаға шықса, 70%, бриллиантқа шықса, 75% аласыз, ой, 73% аласыз, иә. Міне, осындай өте керемет процент, міне, осы жерде жатыр. Екінші поколениеңіздегі бір адам тоже дәл солай көтерілетін болса, олар үшін тоже 23%-ға дейін сіз жаңағы чека чек аласыз. Үшінші поколениеңіздегі адамдар көтеріліп жатса, жаңағы 13%-ға дейін, төртінші поколениеңізден 8%-ға дейін, бесінші поколениеден 3%-ға дейін процент шығады, иә, чека чека шығады. Міне, осының тура дәл осы осының жаңағы несі, дәлелі біздің жаңағы скриндағы чека чекаларды қарайтын болсаңыздар, өте үлкен бонус осы жерде жатыр. Сол себепті бұл өзіңіздің личный структураңыздан шығасыз, ең майлы бонус осы жерде. Сол себепті шақыра алмасаңыз, шақыруды үйреніңіз, ештеңке жоқ. Жаңағы үйренбейтін ештеңке жоқ, 3 күннен кейін көрге де үйренесің дейді ғой. Шақыратын түк емес, жапан далада, сахарада өмір сүріп жатқан жоқсыз жалғыз өзіңіз, иә. Шақыруды үйреніңіздер, офисқа келіңіздер. Барлық қазір деген ақпарат деген өте көп қой, бәріміз тегін үйретіп жатырмыз. Сол себептен шақыруды да үйренесіз, шақырудың түрлерін, онлайн, офлайн, холодный контакт, бәрін үйренесіздер. Ештеңке жоқ, екі үш адам айналаңыздан табылады. Неужели сіздің соншама 30-ға, 40-қа, 50-ге, 60-қа келгенше айналаңызда сізді тыңдайтын, сіздің авторитетіңіз, сіздің сөзіңіз өтпейтін үш төрт адам жоқ? Сол адамдарды шақырсаңыз, олардың да дәл сондай өздерінің окружениесінен үш төрт адамдары табылады. Сөйтіп, сөйтіп, бірден ақырындап команда құрылып кетеді. Яғни армандамасаңыз да, сразу жаңағы Марат Тәкешев сияқты 3 айда бриллиант болмасаңыз да, 3 жылда 3 жылда бриллиант болсаңыз да, малынып ақшаға батасыздар 3 жылда. Одан кейінгі бонус алмазный пул бонус дейміз, иә. 2% бүткіл товарообороттан, ай сайынғы жаңағы күндегі кіріп жатқан 50 доллар подпискадан да, ай сайынғы төленіп жатқан 10 доллар членский взностан да, жаңағы сатылып жатқан товарооборот, товарымыздың, өніміміздің оборотынан да, барлығынан жиналып 2% жиналады. Мысалы, 10 миллион мен 15 миллион доллардың аралығында қазіргі айлық товарооборот, иә. Соның өзіңіз 2%-ін калькуляторға салып есептеп көріңізші, 200-300 мың доллар шығады. Сол шыққан 200-300 мың долларды алады да, қандай бриллианттардың ортасына бөліп бере салады. Сол кезде әр бриллиантқа 3 мың, 4 мың, 5 мың доллардан айналып келіп жатыр, иә, қазір. Одан кейін жаңағы коронованный пул бонус деген, бұл тура жаңағы 2%-ке қатысы жоқ, тағы да тура сол жаңағы 10-15 миллион обороттан, 10-15 миллион доллар айына сондай обороттан 0,5% есептеңіздер, 50-60 мың доллар. Сол 50-60 мың долларды алады да, коронованный бриллианттардың ортасына бөледі. Бізде қазір әлем бойынша екі ақ штук коронованный бриллиант бар. Солар, өздеріңіз ойлаңызшы, сол бұл просто статусты жапқан үшін, басқа бонустарын есептемеген кезде, осы бір ғана бонустың өзінен 25-30 мың доллар ақша тауып отыр. Просто статус үшін. Жаңағы Жаңағы 60 000 доллар обороттан 0,5 пайызын екеуіне 30-30 мың доллардан бөліп беріп жатыр. Оның біреусі Америкада, Тим Миллер, екіншісі Филиппинде ғой деймін, Филиппин ба или сол жақта әйтеуір. Міне, қараңыздар, осындай керемет керемет мүмкіншіліктерді құры жіберіп алмай, бірден іс әрекетке көшу керек. Мына кішкене дәлел ретінде, міне, чектер, мысалы, мынау апталық чектер, weekly деген апта, содан кейін monthly деген айлық чектер, иә. Мынау апталық чектер 200-300 доллар, 400, 150 доллар деген сияқты, иә. 200 доллар деген 100 мың теңге уже, 100 доллар деген 50 мың теңге, 350-400 доллар деген 200 мың теңге. Сонда мына чектің өзінде бір айдың ішінде 400-500 мың теңге ақша тұр. Мына жерде, міне, қараңыздар, матричный бонус 1000 доллар болса, матчинг бонус 14 мың доллар деп тұр, иә. Бұл біздің Марат Тайкешевтің сентябрьдегі чегі, а қазір уже декабрь болып жатыр, иә. Бұл декабрьдегі чек одан да көп. Сентябрьдің өзінде, мысалы, 20 мың доллар барлық оборот, ой, тапқан табысы ең соңында 18 586 долларды көрсетесіздер, иә. 18 мың доллар деген, өздеріңіз жаңағы теңгеге көбейтіп, ауыстырып көріңіздер, қанша ақша екен. Ал оң жақтағы тұрған Тим Миллердің чегі, қараңыздар, тоже бұл июльдегі чегі, июль, август, осыдан 6 ай бұрынғы чегі, иә. Матричный бонусы 1299 доллар болатын болса, мына чека чекасы 44 810 доллар. Diamond Pool деген мына 25 мың доллар. Міне, сол июль кезінде бұл коронованный бриллиантты жауып тастаған, сол кездегі алғаны 24 мың.